Қазақтың тектілігіне қылдай қылау түсірмеген, темір қазықтай тапжылмай талантымен тәнт еткен толағайлар бүгінде тартысты кездесулер өткізді. Былғары қолға бауын байлаған Біржан өз бабында екенін тағы бір мәрте дәлелдеді. Шаршаланға шабыттана шыққан боксшы алжирлік Мохаммед Флиссимен кездесті. Ширақ қимылдауымен тиянақты ойын өнерін көрсете білген жерлесіміздің қарсыласы да осал емес. Шашағына шаң жуытпаған шетел спортшының соққылары да мықты болды. Десе де айы оңынан туған толағай 3 раундта да төбелесті төтеп беріп басымдық көрсетті. Сайып келгенде сайып қыранымыз ақтықсында ел абыройына сыза түсірмей 3-0 есебімен жеңісті жұлып әкетті. Қанжығамыз майланып алғашқы алтын қоржынға түсті. Байрақты бәсекеде көк туымыз биікке көтерілді. Жанкүйерлердің енді көмегі үлкен болды. Бізге көп жақсы дух берді деп айтсам болады. Мына рингке шыққаннан бастап ұрандатып сол буымен рингте жақсы ойын көрсеттік деп ойлаймын. Қолғабымды десің ба? Ана енді оны ойлаған жоқ едім. Мынау басты мақсат әлем чемпионатына қазаққа халқы намысын қорғап, мынау ел өзімізде болатын әлем чемпионатында алтын алу болды. Енді ары қарай бапкерімен көре жатармыз. Егер қой керек болса қоямыз. Біржанның жеңісі жарыс жолында жерлестерімізге де жұғысты болды. Семейлік саңлақ Мерей Ақшалов та алтыннан алқа тақты. 64 келіге дейінгі салмақтағы айбынды Ақшалов ақтық сынға алқынбай жеткенді. Өз жерінде өтіп жатқан жарыста жанкүйерлер қолдауынан күш алған Мерей салған беттен Ясниар Лопесті соққының астына алды. Екінші раундта да үстемдігін үдете түсіп, шешуші кезеңде де Мерейдің Мерейі басым болды. Бокстан әлем чемпионы деген атаққа қол жеткізді. Финалдық кездесу ешқашан да оңай болмайды. Финалға тек қана мықтылар жетеді деп ойлаймын енді. Кубалық боксшы да өте мықты енді. Аллаға шүкір енді Аллаһтың қалауымен жеңіске жеттім. Ағайларға көп-көп рахмет. Жан раундтың арасында айтқан істерін істеп отырмын. Ағайлардың қойған нұсқаулары сонымен жеңіске жеттім. Жеңісіңді Қазақстанға арнаймын. Әке болдым екінші рет осы алдыңғы ғана. Қызыма арнаймын жеңісімді. Ұлттық құраманың капитаны Данияр Елеусінов те қарсыласына дес бермеді. Ол ақтықсында Кубаның үкілеген үмітін арқалап келген Арисноидис Диспейнмен күш сынасты. Шаршаланға шыққан толағайға елбасының жанкүйерлігі ерекше күш сыйлағандай. Ойын барысында төрешілерді тәнт еткен Данияр кезекті алтынды қоржынымызға салды. Ол бұл жеңісін мемлекет басшысына арнайтындығын да жеткізді. Елбасы келеді деп естідік бүгін, соған өте қуанышты болдық. Елбасы өте құрметті адам, осындай жарысқа келіп жатқанына сол елбасына арнаймын деп естеймін. Ал жасындай жарқылдаған 20 жастағы Жәнібек жанкүйерлерін жерге қаратпады. Жазда жалауын түрген Азия біріншілігінде бас жүлдеге ие болған Әлімханның ұлықты ұлы ұпайлардан ұтылып көрмеді. Қаһарлы қазақ баласының қырағы қарқынын күтпеген Ирландия спортшысы Джейсон Куигли санын соғып қалды. Жәнібектің шаршалаңдағы шама шарқына қарап жұрт Бахадур Бекзаттың байыпты бокс өнерін еріксіз еске алды. Қазақтан шыққан алғашқы олимпиада чемпионының 90 тәсілін меңгерген жас боксшы жеңіс тұғырынан көрінді. Дүбірлі додада күміс жүлдемен де көсегемізді көгерттік. 81 келі салмақ дәрежесінде сайысқа түскен Әділбек Ниязымбетов қазіргі әлем чемпионы кубалық Хулио Перезадан айласын асыра алмады. Жеңіс қарсыласының бағына бұйырды. Иван Дычконың да жолы болмады. Магомед Расул Меджидовпен кездесудің алғашқы екі кезеңінде жанкүйерлеріне шаттық сыйлағанды. Артынша бақталасының соққысы салдарынан тұмсығы жерге тиді. Дәрігерлердің көмегіне жүгінуге мәжбүр болды. Арнайы баспасөз мәслихатын өткізген халықаралық бокс қауымдастығы ның жетекшілері Алматы билігінің ұйымдастыру қабілетін жоғары бағалады. Халықаралық жарыс өз атына сай ұйымдастырылды. Кең ауқымдылығына да назар аударыңыз. Байрақты бәсекеге 5 континенттен, яғни 110 елден келген 500-ге тарта спортшы қатысты. 4 алтын, 2 күміс және 2 қола медальмен еліміздің әлеуеті асқақтады. Айта кетсек, бұл жолы 80 жылдық тарихы бар қазақ боксының бөркін аспанға тар жайы бар. Өткені, өткен дүниежүзілік дүбірлі додаларда былғары қолғап шеберлеріміз осындай нәтижеге қол жеткізбеген болатын. Келесі халықаралық жарыс Катар елінде өткізілетіндігі белгілі болды. Ал біздің толағайлар Алматының төсі кімнің төрі екенін төрткүлге танытты. Әлемді мойындата білді. Айырбек Жайлыбекұлы, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.